Поехали. Велосипед және көліксіз дистанцияда сағатына 50 шақырым жүгіру. Конкимен жүгірушілердің жылдамдығы дәл осындай. Тіпті ең танымал желаяқ оларға жете алмайды. 100 метрлік қашықтықта жүгіруде ямайкалық Усейн Болттың жылдамдығы сағатына 37 шақырым. Бұл нәтижені жетілдіре түсу үшін конькишілер бірнеше сағаттап жаттығады. Нужна и скорость, и нужна и техника. Конькимен жүгіруде жылдамдық пен техника да қажет. Тек жылдамдыққа сеніп жүгіріп, бір ғана қате қимыл жасасаң, құлап, жарыс жолынан шығып қалуың мүмкін. Сондықтан осы екеуін қатар шыңдау керек. Міні жоқ аяқ киім. Спортшылар конькилеріне ерекше мән береді. Технология жыл сайын жетілдіріледі. Лезвие. Бұл конки арнайы мен үшін дайындалған. Ол басқа ешкімге шақ келмеуі мүмкін. Себебі әр адамның аяқ құрылымы өзгеше. Конкидің жүзіне де қарау керек. Алматыдағы 28-ші қысқы студенттер ойындарында конкишілердің жарысы рекордтар фабрикасына баланған Медеу мұз айдынында өтуде. Спортшылардың жоғары жылдамдығы сапалы мұзсыз мүмкін болмайды. Оны бәліш сынды бір апта төңірегінде әр қабатын бөлек-бөлек құяды. Әр қабаты 1 миллиметрден аспау керек. Мұзды өте жақсы жасаған. Бұған дейін бұқаралық сырғанауға арналған болатын тәжірибелі мамандар оны конькимен жүгіруге арнайы дайындады. Медеу спорт кешенінде 500 мың метрге сырғанаудан және 5000-10000 метрлік қашықтықтарға коньки тебуден сайыстар өтеді. Алматы универсиадасында мұзда шапшаң қимылдап жүгіруді талап ететін спорт түріне Қазақстан атынан 10 ер адам және 10 әйел адам қатысады. Перизат Көмекбайқызы, Қанат Кигізбаев, Алматы телеарнасы.